Семей қаласы, номер 31 мектеп, 2 ә сынып оқушысы Алтынбек Айзере. Абай Құнанбаев. Жасымда ғылым бар деп ескермедім, пайдасын көре тұра тексермедім. Ер жеткен соң түспеді уысыма. Қолымды мезгілінен кеш сермедім. Бол махрұм қалмағыма кім жазалы? Қолымды дөп сермесем, өстер ме едім? Адамның бір қызығы бала деген. Баланы оқытуды жек көрмедім. Баламды медресеге біл деп бердім. Қызмет қылсын, шен алсын деп бермедім. Өзім де басқа шауып, төске өрледім. Қазаққа қара сөзге дес бермедім. Еңбегіңді білерлік еш адам жоқ. Түбінде тыныш жүргенді теріс көрмедім.